сәлеметсіздер ме достар, мен программа ADF Screen Recorder деген мен түсіремін мен. ADF Screen Recorder деген. Себебі бұл программа мен түсірсеңіз, бұл көбіне ақша сұрамайды енді. Реклама үшін, негізінде бұл несін сатып алу керек енді, реклама көрсетпейтінде. Енді программаларда реклама көрсету дұрыс қой, енді әр программа, әр компания ақша табу керек, өмір сүру керек, әр зат тегін жасалмайды, сондықтан кез келген жерде программа сатып алу деу дұрыс. Мысалы, мен оған дейін Mobizen түсіріп жүрдім, бірақ Mobizen-де астында логотипі тұрды. Логотипі тұрды осы жерде. Иншу деп тұрады осы жерде, ұнатпаймын мұндай жерде нелерді. Достар, лайк басайық осы видеоға және біліп жүреңге жазылайық. Жалпы біз бір телефон качать еткен, бір программа жүктегеннен кейін біз ештемесіз шықмаймыз, кәдімгі штатына жұмыс жасаймыз, ештеме білмейміз, бірақ мен сіздерге айтайын, бір-екі айдан кейін сіз оның настройкасына мән беріңіз. Қалай болады, сіз қызықты нәрселер табасыз, өзіңізге ыңғайлы нәрселер табасыз, өзіңізге керекті нәрселер табасыз. Сондықтан мән беріңіздер настройкасына. Кез келген программа настройкасына сіз қызықты нәрселер табасыз. Тіпті Инстаграмда компьютерде сіз настройкаға мән бергенде, сіз аккаунтыңызды қашан ашылғанын көре аласыздер. Сол, иә. Болады кейде ВКонтакте темный тема қосуға болады, аккаунттарды закрытый қылуға болады. Жалпы мен білетіндерім және атақты кейін тараған настройкалар ғой. Сондықтан бір программа жүктеп алдыңыз ба, бір-екі ай пайдаланып жүрсіз ба, сіз оның настройкасын қопарыңыз, ақтарыңыз, өзгертіңіз, қорықпаңыз. Сол ғой менің айтып отырғаным. Ешқашан қорықпаңыз, өзгертіңіз. Ол дым болмайды, ол күйіп кетпейді программаңызды, нетіп кетпейді, бүлініп қалмайды. Білеміз, басында да менде де программаны еткенде настройкасына бірдеме дұрыстауға қорқып жүрдім. Себебі бірдеме болып қалмай ма, бірдеме бұзылып қалмай ма, бірдемесін бүлдіріп қоймай ма деп өзгертіп нетіп жүрдім. Сондықтан настройкасына бұл видеомен мен айтқым келіп отырған настройкасын ерінбеңіз, ақтарыңыз. Қорқпаңыз, көптеген қызықты нәрселер табасыз, өзіңізге ыңғайлы етіп аласыз тіпті программасын. Жоқ, шынында, мысалы бір жерін етіп, мен мұлай болады екен ғой деп кәдімгі таңғалып қаласыз. Сондықтан настройкаға разработчиктер әрине ыңғайлы ретінде көп разработчиктер настройкасына мән береді. Крышада да мысалы андай не бар настройкасында, тіпті картаның үстімен қарауға болады. Давайте мен список бойынша рекомендуем деген Play Market-тің өзінің. Енді одноклассник қазақстандықтар көп отырмайды. Инстаграмда мысалы сіз бұрынғысын қандай болғанын көруге болады, бұрынғы логиндарыңыз, историялар санын және аккаунт закрытыйын бәрі біледі ғой енді. Жалпы мен білетіндерім ғой, түгейсін алматылықтар мен нұрсұлтандықтарға Қазақстан колесонды ақтарыңыз егер болса. Так, жалпы біздің президент айтпақшы Қасым Жомарт Тоқаев твиттерде отырады, сондықтан оған да мән беріп қойыңыз. Нұр кезеттен түрлі жаңалықтар, перископ тікелей эфирге кететін. Достар, түсіндіңіздер ғой, настройкасына ақтарыңыз, ерінбеңіз, көптеген программаларды көріңіз. Мынау не программа, мысалы Манчестер Юнайтед футболдарға ғой, маған рекомендовать етіп тұр. Мен білет футбол көп скачать етіп алдым ғой, соған қарағанда маған сол футбол Ювентус дейді. Сіздерде басқа шығуы мүмкін, футбол жақсы көргенсің, маған осындайлар ұсынып тұр ғой. Казак Кьюборд дейді, латиницамен жазуға болатыны бар. Ақтарыңыз, қалай болады, не сол сияқты ғой. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.